Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының тапсырмасымен аудан қалалардың негізгі көрсеткіштері бойынша ай сайынғы рейтинг жүргізіліп жатыр. Рейтингке өнеркәсіп өнімі көлемі, негізгі капиталға салынған инвестиция, ауыл шаруашылығы өнімі, шағын және орта кәсіпкерліктегі өнімі, құрылыс жұмыстарының көлемі және пайдалануға берілген тұрғын үй алаң көрсеткіші енді. Облыс әкімінің төрағалығымен өткен жиналыста осы бойынша аудан қалалардағы жыл жұмысы қорытындылады. Алдағы жоспарларды талқыланып, бірқатар басшылар облыс әкімінің сынына ілікті. Жалпы Түркістан облысының 2021-2025 жылдарға арналған даму жоспарында 128 нысаналы индикатор қарастырылған. Оның орындалуы бақылауда. Өнеркәсіп өнім көлемі биылға 815,4 миллиард теңге деңгейінде жоспарланып, 11 айда 776,8 миллиард теңгені құраған. Осы уақыт аралығында облысқа тартылған инвестиция көлемі 576,6 миллиард теңгені құрап отыр. Оның ішінде 400 миллиард теңгеге жуығы, немесе 62% жеке инвестициялар есебінен. 2020 жылға жалпы құны 398,5 миллиард теңгені құрайтын 26 жоба жоспарланған. Инвестиция көлемі шағын кәсіпорындар есебінен де артпақ. Ал ауыл шаруашылығы көлемі бойынша биылғы жоспар 1 триллион теңге. Келер жылы құны 58 миллиард теңге болатын 5 ірі жылыжай кешенін және де құны 9,6 миллиард теңгеге 3 сүт тауарлы ферма іске қосылады деп көзделуде. Сондай-ақ 860 мың гектар егістіктен 4 миллион тоннадан астам өнім жиналады деп күтілуде. Нәтижесінде жалпы ауыл шаруашылық өнім көлемі 1,1 триллион теңгеге дейін жоспарланған. Қазір сіздер 2024-25-ке қазірден жоспар жасап, задел жасау керексіздер. Қазір істемесеңіздер, сіздер жыл басталғаннан кейін әрине үлгермейсіздер. Оның жобалық сметалық құжаттамасы бар, жер бөлу керек, инфрақұрылым жеткізу керек. Аудан әкімдері өздеріңіз есептеріңіз болу керек, план болу керек қой, соған қарап уже сол сомаларды бөлу керек. За счет каких источников сіздерде табыс болады. Басқа кәсіпорындарын ашу керек. Жұмыс істеңіздер. Аудан әкімдер, сіздер өздеріңізді қарап шығыңыздар. Потенциал бар аудандарда. Қандай қазба байлықтары бар, басқалары бар, бәрін есептеп шығып, бір жоспар құрыңыздар. Болмайды. Құрылыс жұмыстарының көлемі 11 айда 269,2 миллиард теңгені құрауда. Биылғы жоспар 329,1 миллиард теңге. Келер жылы қарқын бәсеңдемейді. 2020 жылы 487 нысанның құрылысы мен 240 нысанның жөндеу жұмыстары жоспарланған. 11 айда жалпы ауданы 800 мың шаршы метрден астам баспана пайдалануға берілді. 2020 жылға жоспар 866,4 мың шаршы метр. Оның ішінде 277,3 мың шаршы метр бюджет есебінен, қалған 589,1 мың шаршы метр жеке қаржы есебінен салынатын болады. Сонымен қатар келесі жылдан бастап шағын және орта кәсіпкерліктегі өнім көлемі көрсеткіші рейтингке енгізіліп, 1,5 триллион теңге көлемінде жоспар бекітілген. Бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында 3,1 миллиард теңге, жаңа бизнес идеяларға гранттарға 2,3 миллиард теңге, ауылдардағы жас кәсіпкерлерге жеңілдетілген несие беруге 3 миллиард теңге қарастырылып отыр. Бұдан бөлек ауыл шаруашылығы кәсіпорындарын субсидиялауға 22 миллиард теңге бөлінбек. Субсидия алушы кәсіпорындардың басым бөлігі шағын және орта бизнес санатына жатады. Түркістан облысынан Гүлнар Асқарқызы, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.